АКШ президенті Дональд Трамп елде есірткі саудалаушыларға қарсы заңды қатаңдатуды ұсынды. Тіпті тыйым салынған істі үлкен кәсіпке айналдырғандарды өлім жазасына кесу керек деді. Бұл туралы ол Нью-Гэмпшир штатында мәлімдеді. Президенттің айтуынша, қазіргі заң бойынша тағайындалатын жаза өте жеңіл. Сондай-ақ ол өз сөзінде дәрі-дәрмектердің бағасын арзандатуға уәде берді. Айта кетейік, есірткі саудалаушылармен күресті күшейту Дональд Трамптың сайлауалды бағдарламасының бірі еді. Сарапшылардың айтуынша, ол бұл бағытта әлі нақты әрекет жасаған жоқ. Кеден және шекара қызметі елге заңсыз затты өткізбеу үшін барын салып жатыр. Өткен жылы 680 келіде есірткінің фентаниль деген түрін тәркіледі. Бұл 2016 жылмен салыстырғанда үш есе көп. Сондықтан мұндай іспен айналысқандарға жазаның ең ауыр түрі өлім жазасын тағайындау керек. Олай жасамасақ біз есірткі саудалаушылардың жолын байлай алмаймыз. Айта кету керек, бүгінде ақшта есірткі түрлерін астыртын қолдану қоғамда күрделі мәселеге айналып барады. Аурудың алдын алу және бақылау орталығының мәліметтеріне қарағанда 2016 жылы 42 мың адам есірткіні шамадан тыс қолдану салдарынан көз жұмған.